Ал Өскемен қаласындағы екі қабатты үйлердің бірі 20 жылдан бері жылусыз тұр. 90-шы жылдардағы жекешелендіру кезінде қолды болып кеткен үй орталықтандырылған жылу жүйесінен адау қалып қойған. Бұл келеңсіздікті қалпына келтіру үшін әкімдік әр пәтер иесінен 1 миллион теңге қаражат талап етуде. Щербакова 26 мекенжайы бойынша орналасқан үйде Раиса Мухаметжанова 25 жылдан бері тұрып келеді. Алтайлық немересімен суық үйді панеткен отбасы, ай сайынғы тапқан таянған қаражатының басым бөлігін жылуға төлейтіндерін айтады. Біз міне өзіміз төліп отырған ақшамыз, міне зарплатамызды алып отырған, почти половин жартысын төліп отырамыз. 20-30 мыңнан бізде бір ай сайын шығады. Арқада язға атпаса арқардың ауып несі бар? Бір үйде 18 пәтердің кей тұрғындары жаз жайлауын аталған үйді өткізсе, қыс қыстауын жылуы қосылған пәтерлерді жалдап кетеді. Әкімдік жылу жүйесіне қосуға уәде берген, алайда елді ертең қосамызға елеңдетіп қойған әкімдіктің бұл мәселеге келгенде өз талаптары бар. Ну, как они говорили нам, около миллиона. Бізге айтуларынша, әр пәтерде миллион теңге қаражат керек, бұған пәтерде жертөлі де қосылады. Қазір бәрі қымбаттап барады, мүмкін одан да көп қаражат керек шығар. 3 жыл бұрын қол созым жерден 640 миллион теңгеге қазандық тұрғызылған. Алталасы 5 береш жоқ энергетика нысаны бүгінде жұмыс істемеген. 100 метр жетпей қалған жылу жүйесі әкімдіктің жетпес аралына тұрғындардың аңсаған арманына айналған. Алғашқы сәтте әр пәтерден 1 миллион теңге сұраған жергілікті әкімдік бүгінде бұл ойынан бас тартқан сыңайлы. Бүгіннен өткен суыққа төзген тұрғындар үйлерін жамаумен әлек. Бірі электр жылуын қосса, енді бірі үй іргесін бітеуде. Ал әркез уәде беріп келген әкімдік аталған мәселе бойынша тілшілердің сұрағына жауап беруден бас тартып отыр. Қайнар Егізбаев, Елдос Шупанов, Атамекен, Бизнес арнасы, Шығыс Қазақстан облысынан.